Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін дәмі ерекше үйлескен бакинский салат дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, ұнаса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бұл салат өте тез жасалады. Бізге керегі анар, піскен ет, қызыл пияз, 2 бас чеснок және кинза. Піскен етімізді сақтап турап және тазаланған анарды бәрін бір тысқа саламыз. Қызыл пиязымызды осылай жартылай дөңгелектеп, жіңішкелеп турап шығамыз. Кинзаны да осылай ұсақтап, барлығын турап салатымызға саламыз. Енді 2 тісше чесногымызды ұсақтап, турап салатымызға қосамыз. Кішкене тұз себеміз. 3 ас қасық майонез салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Бакинский салатымыз дайын болды. Өте тез жасалады. Құрамы да қолжетімді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі өте ерекше үйлескен. Бұл салат бәріңізге ұнайтыны сөзсіз. Достар, видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналымнан жаңа жылға арналған тағы да басқа салаттар және тәттілердің рецепттерін көре аласыздар.